Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil mursalin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hürmetli cemaat, Allah Ta'ala meşitlerge basıp gelgen her bir kadamlarımızda savaplar gajasın, jaksılıklar gajasın, cemaat bu okuyun namazlarımızda, duayı tileklerimizde Allah Ta'ala kabıldığına jasın. Ötken sabahımızda, dersimizde bastağın bolatımızda Kur'an turalı. Sol nede sabahımızdın jalgası retinde mini bugün ikinci, üçüncü sabahımızda jalgastıramız. Allah Ta'ala savaplarga jasın. Abay atamız aytkanday Kur'an'nın özde ras, sözde ras, ras söz eş vaqta çalgan bolmas deyip. Bizlerden, yani musulmanlardan en birinci barımızda, joğumuzda bizden kitabımız Kur'an. Kur'an bolmasa bizden tuğra jol tabuğumuz mümkün emes edi. Kur'an bolmasa bizden musulman bolup, osı meşitlerde oturup, kıblağa karap namaz okuğumuz da mümkün emes edi. Sol sebepten Allah Ta'ala Kur'an'da bizlerge bayandagandai, osı Kur'an adam balasın tuğra jolga bastaushı. Сол себептен Алла Тағала Құраннан біздерді айырмасын. Ата-бабаларымыз осы Құранды біздерге мирас қылып, біздерге мұра етіп қалдырды. Біз де өзіміздің ұрпағымызға осы Құранды мирас қылып, мұра етіп қалдыруды Алла Тағала нәсіп етсін. Енді құрметті жамағат, Құранның атауларын айттық, китап, зикр, фурқан, Құран, Кәрим деп ғалымдарымыз айтады. Құранның және бір аты бар. Nur деген аты бар дейді. Nur. Nur. Арнайы Алла Тағала Nur сүресін түсірген ғалымдарымыз айтқандай, Nur деп аталу себебі адам баласы қараңғы жерде, қараңғы сәтте өзінің жолынан адасуы ықтимал, бек мүмкін. Яғни дұрыс жол баратқан бағытынан адасады дейді. Ал жарық Nur түсіп тұрған уақытта ол не істейді? Қаншалықты қараңғы болса да, ол сол жарық арқылы, нұр арқылы өзінің бағытынан таймай іздеген жолын тауып кетеді дейді. Міне, Құранның нұр деп аталу бірден бір себебі, адам баласы сол жүрегіне бекем етіп, жүрегіне қойған, жүрегіне алған Құраны арқылы дұрыс жол табу деген екен ғалымдарымыз. Сол себептен Абай атамыз қандай жақсы айтып кеткені, жүректің көзі ашылса, хақтың түсер сәулесі. Хақтың түсер сәулесі деген Алланың Құран оқитын адамның жүрегіне хақтың сәуле түсер сәулесі дейді. Іштегі кірді қашырса, адамның хикмет кеудесі дейді. Яғни, адам баласы қараңғы уақытта жол таба алмайтын сияқты, жүрегінде Құраны бар адам ешқандай жамандыққа бармайды деп тұр бұл жерде. Сол себептен әсіресе біздер мына мешітке келген жамағатымыз, намазхандар, сіздер Құран оқуды үйренуіміз керек. Үйренбесек үлкен ұят бұл. Түп нұсқадан оқитындай. Али ибн Фудайл деген кісі өткен, үлкен ғалым кісі. Жеткен риуаяттарда айтады, үйінде отырып, Құран оқып отырып, өті жарылып қайтыс болады. Отырған жерінде өті жарылып қайтыс болады. Достарына сұрайды, қалай қайтты деп. Күнделікті ақшамнан кейін Құран оқиды екен ол кісі. Бар ғой, пайғамбарымыздың Мүлк сүресін оқиды, Ясин сүресін, Уақиа сүресін оқиды. Тіпті бір сахаби өзінің жаңағы қалған біраз қаражаты болады. Бәйтул мал дейді, жаңағы өзінің бюджетте мемлекеттік қызметте жасап жүрген. Ол уақытта да сондай бір жүйе тәртіп болған. Аз қалған ақшаларыңызды ұрпағыңызға ол қыздарыңыз өсіп келе жатыр. Соларға үлестіріп алып кеп берейін деген уақытта жоқ дейді. Неге? Өйткені мен оларға Уақиға сүресін үйретіп, жаттатып кеттім дейді. Кімде кім Уақиға сүресін күнделікті оқуды әдетке айналдырса, ол адам еш уақытта дүние тіршілігінде кедейшілік көрмейді дейді. Қиыншылыққа тап болмайды дейді. Міне, сол себептен жаңағы Али ибн Фудайл деген кісі дүниеден өткен кезде Құран оқып отырады. Бірақ қай сүре? Күнделікті біз намазда оқимыз. Зілзіле сүресі.
اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنْسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا. Осы сүреге келген уақытта Құранның басынан оқып келе жатып, 600 бетті оқып артқа тастап, сол сүреге келгенде жүрегі өте жарылып қайтыс болады. Ал ол сүреде не дейді? Алла Тағала жер қатты сілкінген уақытта, жердің астындағылардың барлығы жердің бетіне шығарылған сәтте, жердің барлық нәрседен хабар берген кезде, адам баласы не болды деп айтқан кезде, сол аятты сүренің аяғына дейін оқымай бірден өте жарылып қайтыс болады. Ол аяттың ең соңында не дейді Алла Тағала? Кімде кім мысқыл дейді, шаңның, тозаңның салмағындай жақсылық жасаса, оны көреді дейді Алланың алдында. Кімде кім шаңның, тозаңның салмағындай жақсылық немесе жамандық жасаса, оны да көреді дейді Алла Тағала. Сол аятқа келгенде өте жарылып әлгі жерде жан тапсырады. Тіпті бір үлкен ғалымдар болған дінімізде. Баласы, қызы аяғына келіп, жаңағы өлім сәті дейді ғой, жан алқымға келген сәтте ағыл тегіл жылайды. Сонда әлгі ғалым кісі айтады, сен неге ағыл тегіл жылайсың дейді, мен үшін жылама дейді. Сендер өздерің әрекет жасап, өздерің үшін жылаңдар дейді. Мен осы үйде қара шаңырақ дейді ғой қазақ, осы өз шаңырағымда 20 мыңнан аса 20 мың мәрте Құранды басынан аяғына дейін оқып шықтым дейді. Сауаптың үлкені менде дейді әлгі кісі, ғалым кісі. Енді соны шағыңыз, 20 мыңды шағыңыз. Жылына 600-700 десе Құранды үзбей қайталап тұрғандығы байқалады. А біз ше? Біз өкінішке орай барлық жұмысымызды телефонға әкеп телміріп қойды мына заман. Қызым қалай екен, ұлымның сабағы қалай болып жатыр, жұмысымдағы есебім қалай болып жатыр, әлемде не жаңалық болып жатыр, ауылда не жаңалық болып жатыр, құда-құдағилардан қандай жаңалық, қандай хабар келеді екен. Міне осы біздің жұмысымыз. Пайғамбарымыздың хадисінде келеді ғой, саллаллаху алейхи ва саллям, сен Құранды қаншалықты оқысаң, Алланың алдындағы қияметтегі дәрежең жәннаттағы соншалықты дейді. Сол себептен әсіресе біздер мешітке келіп, 5 уақыт намазда имамның артында тұрып, жамағаттың арасында жүріп, Құранды түпнұсқадан оқи алмасақ, онда бізге үлкен сын бұл жамағат. Бұл өте ойланатын нәрсе. Бұрынғы сахабалар қандай болған? Алла Тағала разы болсын. Омар радиаллаху ан, ол кісі өте алғыр, зерек болған. Бірақ бір аятты жаттайды екен, оны сан мәрте қайталап, соны ой електен өткізіп барып, яғни амал қылу ғой бұл жерде. Құр жаттау басқа, оқу басқа, бірақ соны өміршен қағидаға айналдыру, сол Құранның жолымен жүру, амал қылу ол бір басқа. Сол жаттаған аятына, Құранына амал қылып барып, содан кейін келесі аятқа өтеді екен. Міне көрдіңіз ба? Қандай керемет. Немесе мынадай бір қызық жағдай болады. Омар радиаллаху ан атпен, Алла разы болсын, Мәдинаның көшелерінде келе жатады. Бір дуалдың ар жағынан кесектен соғылған, бірақ ұзын бойы дуалдың. Сол дуалдың маңына атпен өтіп бара жатқан уақытта, арғы бетте дуалдың ар жағында үйдің ішінде бір қорраның, яғни қаридің дауыстап, көркемдеп Құран оқып жатқан дауысын естиді. Атынан түседі тағыны, дуалды тыңдайды. Әлгі жерде Құран оқып жатқан кісі дауыстап, көркем дауыспен оқып жатады Құранды. Ол жерде Таха сүресінің аяттарын оқып жатады. Біз күнәһарлардың желкесінен ұстап, тозаққа тастаймыз қияметте деген аятты. Ал жәннатқа, яғни жәннаттықтарды біз сондай бір зор қошеметпен қарсы аламыз дейді Алла Тағала. Жәннаттық немесе жәһәннәм тозақтық. Сонда Омар радиаллаху ан, мұсылмандардың халифасы,
Hulefe-i Raşidin idi. Adletli halifalardan. Cennet bin süyünçülüngen 10 sahabanın biri. Menin kiyin peygamber gelse kim bolar ettigin peygamberimiz? Omar bolar ettigin. Sol Omar, men sol cennettik nemese tozaktık. Sol ikiyunun kayısı mın deyip sol yerde ağıl tegil jılaydı eken halika Omar radıyallahu anh. Mine. Sol sebepten kurumetli jamaat. Biz de osı Kur'an'dı üyrenip tüp nuskadan Allah'a şükür imamlarımız var, ustazlarımız var. Kitaptın türlü өте көп түрлері, варианттары өте көп. Мынандай YouTube'dan da қарасаңыз болады, әлеуметтік желіден. Кітаппен жазбаша оқсаңыз да болады. Тіпті қазір арнайы кітаптар бар. Әр сүрені жаттайсыз және қолыңызбен жазасыз. Өткені ғалымдарымыз не дейді? Әсіресе Құран білгірлері бір рет немесе 10 рет оқығаннан көрі Құранды жаттаған сүреңізді қолыңызбен бір рет жазып шықсаңыз оқып һәм жазбаша ретінде бір рет жазып шықсаңыз 7 мәрте оқығанға тең келеді дейді. Немесе одан да көп дейді. Сол себептен қазір Құран оқиым деген кісіге, үйренем деген кісіге жағдай тіпті жасалған. Сол себептен біздің тіпті мынау Әзірет Сұлтан мешітінің YouTube каналында бар. Құранды қалай үйренеміз десеңіз, Әзірет Сұлтан мешіті десеңіз сол шығады. Әліппеден бастап әр әріпке жеке-жеке тоқталған әр бір түрлері, варианттары бар. Сол себептен құрметті жамағат, осы Құран оқуға деген пейілімізді, Құран оқуға деген ниетімізді арттыруымыз керек құрметті жамағат. Әрине, оңай емес. Шайтан әр түрлі ой салады. Мынау дүниенің күйбең тіршілігі біткен ба? Дүниенің соңына ешкім жеткен емес. Жетпейді де. Сол себептен бар кезіңізде, нар кезіңізде мына Алланың сөзі Құранды бір аятын, бір сүресін жаттап оқсаңыз, жай бисмилланың өзі, басмалланың өзі. Қанша әріптен тұрады бисмилла? Бисмиллада ба, син, мим 19 әріптен тұрады. Пайғамбарымыз айтады ғой, мен бір әріпті әріп демеймін дейді. Әлиф бөлек, ләм бөлек, мим бөлек дейді. Яғни әлиф, ләм, мим дедіңіз ба? 30 сауап. Бисмилланы Құранға қарап оқыдыңыз ба? 19 сауап. Бірақ сол 19-ды қаншаға көбейтесіз? 10 есеге көбейтесіз. Сонда 190 сауап аласыз. Бір бисмилланың өзін Құранға қарап оқсаңыз, құрметті жамаат. Сол себептен Алла Тағала сол сауаптарды алуды баршамызға нәсіп етсін. Мынау телефонда қазір көп қой, неше түрлі. Жаңағы акция дейді, жаңағы Чорный пятница дейді, басқа дейді, көп қой акция болады. Үлкен дүкендерге барсаңыз 50% жеңілдік дейді. Жеңілдіктің үлкені Құранда. Бір сүрені оқсаңыз, амал дәптеріңізге жеткілікті сауапты Алла Тағала нәсіп етіп қояды. Сол себептен енді иншалла келесі неміз, яғни Құранға қатысты, яғни Құранды оқу үшін, білу үшін қандай шарттары бар? Ең бірінші шарты ықлас дейді. Құранды оқиды, Құранды жаттайды, бірақ адамдар оқысын, жақсы оқыды, адамдар айтсын деп, сондай бір көркем дауыспен оқысын деп айтты деген мақсат емес. Яғни шынайы кімнің разылығы? Алланың ғана разылығында болу дейді. Имам Науави айтады, Құран оқушыдан ең бірінші талап етілетін нәрсе, ең бірінші сұралатын, қойылатын талап ол ықлас дейді, яғни шынайы ықлас дейді. Пайғамбарымыздың тіпті саллаллаху алейхи ва саллям бір кісіні алып келеді. Өте бай кісі. Имам Муслимде келеді бұл хадис. Өте бай, жомарт кісі. Дәулеті тасыған кісі. Алланың алдына алып келеді. Алла Тағаланың періштелері сұраққа тартады. Алла Тағала саған осындай жәннаттағы дәрежелерді нәсіп етті. Бірақ сен осы жетістіктерге, осы жеткен нығметке, жақсылықтарға жету үшін сенен қандай бір амал болды дейді. Сонда әлгі бай дәулетті кісі айтады, мен дүниемді сарп қылдым дейді. Мешіт салдым, көпір салдым, көмектестім, адамдарға қиын жағдай тап болған кезде қол ұшымды бердім. Сонда ең соңғы сұрақ кімде болады? Алланың өзінде болады. Жоқ дейді. Сен ол үшін емес,
Allah'ın razılığı için, yani menin razılığım için emas. Adamlar cömert deyip aytsın degen maksat ben jumsadım ol dünyanın deyin. Jelkesinden ustap, yüzün tömen karatıp, tozakka karap alıp ketet deyin. Allah saktasın. Ekinşi, Kuday üçün, Kuday yolunda soğuskan adam, şehitti alıp kelet. Sen ne üçün soğustun deyin? Men Kuday'dan razılığı üçün soğustum deyin. Onun da yüzün tömen karatıp, jelkesinden ustap, tozakka karap alıp ketet. Ne üçün degen uakta, adamlar meni batır deyip aytsın. Ер жүрек деп айтсын. Жау жүрек деп айтсын. Мықты, күшті деп айтсын. Деген мақсатпен сен қолыңа қылыш алдың деп әлгінде алып кетеді дейді. Үшінші, ғалым адамды алып келеді дейді. Тіпті бір риуаятта келеді, қари деп келеді. Яғни Құран білгірі, Құран оқитын адамды алып келеді дейді. Сен адамдар жақсы оқсын. Сондай даусы көркем екен. Намазда тұрғанда рахаттанатын екен. Sen kanday körkem dauspen okuyorsun. Mine sonday maksatpen okudun. Sen menin razılığım için emes deyip, älgi jerde jaksinde tozakka karap süyürüyt deydi. Allah saktasın. Mine sol sebepten bul jerdegi aytatınımız ne? İhlas. Eñ birinşi ihlas. İhlas koygan adamga Allah Tağala öz jeñildigin berip koyat inşallah. Jäne ekinşi Kur'an'dı ne isteymiz? Är uakta mynau kitap koy, mushaf kitap. Дәретпен ұстаймыз. Бұл біздің фиқхи, яғни шариғатпен бекітілген талап. Кейде телефоныңызда Құран болады. Жүктеп аламыз ғой. Бірақ ол Құранмен сіз дәретсіз оқи берсеңіз болады, өйткені ол телефонда, телефонның ішінде. Ал егер Құранның өзінен сіз қол тигізіп, әрбір жаңағы сатыр дейді, әрбір қатарын, аятын көзіңізбен, қолыңызбен ұстап оқитын болсаңыз, онда сізде міндетті түрде дәрет болу керек. Кейде көп жастарымыз мешітке келеді, бірақ дәретсіз ұстап оқиды Құранның мағынасын оқиды. О да жақсы, бірақ дәретпен оқу ол талап етілетін маңыздысы. Өткені Алла Тағала Құранда не дейді? Ла ямассуху иллал мутаххарун танзилум мин раббил аламин. Садақаллаһул азим. Құранды, яғни оны таптаза дәреті барлар ғана қолмен ұстайды дейді. Өткені ол кімнен түсті? Әлемдердің Раббысы Алла Тағала тарапынан түсірілді дейді Алла Тағала. Хаким бин Хизам деген кісі болған. Сол кісі сахаби пайғамбарымызға келіп, дәретім жоқ, мешітке келдім, дәрет алуға кезек болады, немесе бір жағдаят болмайды, немесе күн суық деген сияқты. Сол уақытта Құранды не істеймін? Дәретсіз ұстап оқсам бола ма дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады: "Ла" дейді. "Ла тамассал Құрана илля ва анта тахир". Құранды ұстай алмайсың дейді. Сен ұстайсың қай уақытта? Таза дәретің бар уақытта ғана ұстайсың дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам. Міне, сол себептен біздің аталарымыз да бұрын қандай еді? Балалық кезімізде есімізде әлі. Ескі қара шаңырақта сондай бір ескі кітаптар тұратын. Дәрет алып келетін аталарымыз, әжелеріміз көзіміз көрді, сіздер де білесіздер. Бірақ не істейтін? Оқи алмаса да шаңын қағып, бетін ауыстырып, қайтадан матасына орап жоғарыға іліп қоятын. Бұл ненің белгісі? Бұл Құранға деген махаббат, Құранға деген құрмет. Атамның кітабы, Құдайдың сөзі. Оқи алмаса да сол Құранға деген құрметтіктері бұл аталарымыздың. Сол ниеттеріне шығар, Аллаға шүкір, мешіттің сөресі толып тұрған кітап. Бірақ бізден шамалы не болу керек? Қайрат болу керек, әрекет болу керек. Біз Құран оқымасақ, кім оқиды? Тіпті қазір әлемде ең көп оқылатын кітаптың бірі Құран. Бірінші орында тұратын. Тіпті мынау қазір америкалық бір немесе батыстықтарда дінге келіп жатыр, исламға. Неге? Құранның ақиқат екендігін, Алла Тағала тарапынан түсірілген ақиқат екендігіне көз жеткізуде. Әйтпесе олар біз сияқты адам. Олар да біз сияқты ақылды. Ешкім өзін ақмақ санамайды қазір. Қазір барлығы ақылды. Бір атақты білімді, көзі ашық бір кісі дінге келеді, исламды қабылдайды. Сонда қалай сен дінге келдің, исламға келдің деген уақытта бұл ақиқат кітап дейді. Өйткені ақиқат болмаса, егер пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям өзі қолмен жазылған немесе біреу үйреткен болса, пайғамбарымызға айтылды ғой, бұл сиқыршы Мұхаммед.
Немесе буған біреулер алып кеп бер, түнде үйрет жас беріп кетеді дейді. Алла Тағала көздерін жауып қойғанда ол мүшриктердің. Бірақ әлгі ғалым кісі исламға келуін осылай айтады. Өзінің аты Құранда қанша жерде келген пайғамбарымыздың? 4-5 жерде ғана келеді. Исмуху Ахмад деп келеді, немесе Мухаммадур Расулуллах деп келеді. Немесе вама Мухаммадун илля Расул. Мухаммед ол тек қана пайғамбар деп Құранда 4-5 жерде ғана келеді. Өзінің әйелі туралы бар ма Құранда? Қызы туралы бар ма? Ұл қыздар, әулет туралы бар ма? Жоқ. Міне, осыдан ақ Құранның ақиқат екендігі. Алла Тағала Жибрил, Жәбірайіл періштеге қалай оқып берді? Пайғамбар біздерге де солай оқып берді. Және бізден осы уақытқа дейін Құранды біз сүрдік, оны біз қияметке дейін сақтаушымыз дейді Алла Тағала. Ешқандай әрібі өтірі өзгеріске ұшырамаған нағыз ақиқат кітап дейді. Міне сол үшін келдім дейді. Ал егер Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам пайғамбарымыз Құранды өзі қолымен жазса, онда жазар еді, өзін жазар еді, аталарын жазар еді, ұл қыздарын жазар еді. Міне осыдан ақ Құранның ақиқат екендігі анық, құрметті жамағат. Енді құрметті жамағат, одан кейінгі және бір шарты Құран оқу алдында дәрет алу дедік. Одан кейін Құран оқитын алдында не істеу? Мисвакпен тіс тазалау дейді. Яғни бұ да Құранға деген құрметті білдіреді. Өткен пайғамбарымыз солай жасайтын. Тіпті пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам түнгі намаздарға, намазда болсын, түнгі жаңағы Құран оқитын сәттері болсын, дәрет үстінде ең бірінші не істейтін? Мисвакпен тісін тазалайтын дейді. Өйткені неге? Алламен тілдеседі Құран оқыған адам. Құранға деген құрметтің бір белгісі. Одан кейінгісі, Құран оқу алдында не істейміз? Құранды дәретпен, әсіресе тіс тазалығымен. Одан кейін барып, әуду бәсмәла. Құранда айтады ғой Алла Тағала, егер Құран оқысаңдар, фәстаид биллә, әуду биллахи минәш шайтанир раджим, қуылған шайтаннан Алланың рахымына сыйынамын. Және мейірімді және рахымды Алланың атымен бастаймын деп, әуузу бәсмәләмен Құран оқу дейді. Яғни бұ да Құран оқудың бір, Құран оқуға деген бір құрметтіліктің белгісі, құрметті жамаат. Және одан кейінгісі Құранды дұрыс оқу. Кейде асығыс, үсігіс оқимыз. Жоқ. Тіпті мынау арабша түсірілген, араб тілінің сондай бір несі, бір әріп немесе бір әрекеті дұрыс болмаса, Құранның мағынасы өзгереді. Сол себептен біздің айтатынымыз да сол. Намазға келіп жүрсіз ба? Жамағаттың арасындасыз ба? Қолыңызда Құранды әліппеден бастап бір тексертіп оқып алуды сұраймыз сіздерден. Ертең жаңағы намазымыз бетімізге қайтарылмас үшін. Сол себептен әрбір аятты, әрбір сүрені Алла Тағала біздерге Жәбірайілға қалай оқыды, Жәбірайіл пайғамбарымызға қалай түсірді, оқыды. Міне, осылай Құрандағы әрбір тәртібімен, тәртібімен оқып, соған иншалла машықтануымыз керек. Осы жолда жігерлі болуымыз керек, қайратты болуымыз керек, құрметті жамаат. Алла Тағала сауаптарға жазсын, иншалла. Құранды оқып, һәм оны түсініп, амал қылуды Алла Тағала нәсіп етсін. Алла Тағала келесі сабағымызда иншалла басқа да шарттарын айтатын боламыз. Жаңағы Али бин Фудайл деген кісі, сондай мықты кісі, Құран білгірі. Бірақ Құран оқып жатып, өті жарылып дүниеден өтуі біздерге үлкен бір ғибрат, бір сабақ болу керек. Құран бір адамның, пенденің сөзі емес. Бұл Алланың сөзі екендігін еш уақытта жадымыздан шығармауымыз керек, құрметті жамаат. Уа ахиру дауана әнил хамдулиллахи раббиль аламин. Аллаху акбар.